Армыстар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Эльмира Садуақасова. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Бір халық, бір ел, бір тағдыр алғыс айту күнінде шаһарда этностар форумы өтті. Биыл құрылыс жасақтарының жұмысы қайта жанданбақ. Осылайша 2000-ға жуық студент екі қолға бір күрек табады. 12 жас ақынның басын қосқан жыр додасы Қызылжар төрінде аймақаралық мүшәйра өтті. 1999 жылдың 1 наурызында елімізде жаңа саяси бірлестік Отан партиясы құрылды. Оның көшбасшысы болып президент Нұрсұлтан Назарбаев тағайындалды. Ал осыдан 6 жыл бұрын Отан Нұр Отанға айналды. Бас партиялықтар бүгін ел өмірінде елеулі орын алатын ұйымның 20 жылдық мерейтойын атап өтуде. Нұр Отанның облыстық кеңсесінде өткен салтанатты жиын туралы әріптесім Саят Ермек баяндайды. Ортақ идея біріктіретін миллиондаған қазақстандықтар бұл Нұр Отан партиясы. Осыдан тура 20 жыл бұрын, 99 жылдың 1 наурызында ол өз жұмысын бастаған еді. Содан бері елбасының төрағалығымен бас партия халықтың жоғын жоқтап мүддесін қорғап, ел игілігі үшін қызмет етіп келеді. Ардагерлерді қолдауда, көмекке мұқтаж жандарға қолдауда болсын, жастарды қолдауда болсын, осы партиямыз әрқашан алдыңғы қатардан көрініп келеді. Соған байланысты ауыл ел тірлігі, құтты мекен, халықты қолдау деген сияқты жаңа бастамалар мен жобалардың бүгінгі күні үлкен нәтиже беріп келе жатқандығынан да куәсі болып отырмыз. Осыдан бірер күн бұрын Нұр Отан 20-шы туған күнін республика деңгейінде атап өтті. Партияның 18-ші съезі ел бойынша 2000-нан астам делегаттың басын қосты. Солтүстік Қазақстаннан съезге 59 жерлесіміз қатысып қайтқан. Олар бүгін салиқалы жиыннан алған әсерлерімен бөлісті. Это мероприятие прошло на высочайшем уровне. Шара жоғары деңгейде өтті. Залдағы атмосфера өте керемет. Партия көшбасшысы президентті тыңдағаннан кейін одан да қарқынды. Жемісті жұмыс істеп, елді көркейтуге бар күшіңді жұмсаған келеді. Съезд алдында жаңа үкімет жасақталған еді. Сондықтан қазақстандықтар бұл жиыннан көп жаңашылдық күтті. Нұрсұлтан Назарбаев халықтың болашағын ойлайтындығын тағы бір дәлелдеді. Съезде алдағы 10 жылда Қазақстанның даму бағыты бағамдалып айқындалды. Елімізде өнеркәсіп, шағын және орта бизнес алға басады. Ал ең бастысы әлеуметтік саланы ілгерілетіп, халықтың әл-ауқаты мен тұрмыс сапасын арттыру көзделген. Бұл үшін президент ұлттық қордан 2 триллион 350 миллиард теңге бөліп, партия мен үкіметке біршама міндет жүктеді. На развитие этой задачи здравоохранения поручено выделить 120 миллиардов теңге. Денсаулық сақтау саласын дамытуға биыл 120 миллиард теңге бөлінеді. Осылайша медициналық көмек халыққа қолжетімді бола түспек. Тағы бір маңызды басымдықтардың бірі – тұрғындарды толықтай таза ауызсумен және газбен қамту. Бұл мақсатқа 140 миллиард теңге жұмсалып, бүгінде шамамен 2 миллион қазақстандықты толғандырып отырған мәселе шешіледі. Жуық арада жаңа үкімет ауыл ел бесігі бағдарламасының жобасын ұсынады. Оның көмегімен ауылдық жерлерді, ондағы инфрақұрылымды дамытып, жаңа өндіруші кәсіпорындарды тұрғызу мүмкіндігі туады. Тапсырмаларды орындау жолында аянбай жұмыс істеуге әзірміз деп нұротандықтар белдерін бекем буып отыр. Сондай-ақ бүгін бас партияның мерейтойына орай 11 жерлесіміз нұротанның қатарына ресми түрде қабылданып, билеттерін салтанатты түрде қолдарына алды. Ал 18 азаматқа партияның өңірлік филиалының төрағасы облыс басшысы Құмар Ақсақаловтың алғыс хаты табысталды. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. 1936 жылы Кеңес одағында Сталинді қуғын сүргін басталып, миллиондаған адам жер аударылды. Одан кейін кезек Ұлы Отан соғысына келді. Ол кезеңде КСРО құрамындағы елдерде өмір сүріп жатқан немістер фашистерге баланып, еңбек лагерлеріне жіберілді. Олардың барлығы адам айтқысыз қиындықты бастан кешірді. Бірақ кең пейіл қазақ халқы үй-күйсіз, ашалаңаш қалған өзге ұлт өкілдерін бөліп жармай бауырына басты. Бүгін, яғни 1 наурыз күні сол жандардың ұрпақтары қазақ халқына алғыс айтуда. Елена Икониқованың ұлты поляк. Жерлесімі 70-ті желкелеп қалса да, балалық шағын бес саусағындай білет. Ол кезде нәзік жандының атасы туған туыстарына кезінде күштеп қоныс аударылғандықтары жайлы жиі әңгімелеп отырған. 1936 жылы атам мен әжемді және әкемді Украинадан Қазақстанға күштеп қоныс аударыпты. Олар басқа да адамдармен бірге мал таситын пойызда шамамен бір ай бойы жүріп келген. Жолда қиындықты көп көрген екен, ішерге аз, киерге киім таппаған. Осылайша бұрындары болып көрмеген қазақ еліне жетіпті. Украинадан депортацияланған бұл жандар Тайынша ауданының жазық даласына орналастырылады.
кейін олар үй салып, қазіргі Донецкая елді мекеннің негізін қалайды. Қазақ жеріне қоныстанған адамдар солақай саясаттың соққысын көп көрген. Мәселен, Елена Иконникованың әкесі әскери училищеге түсуге ниет танытыпты. Бірақ ұлты поляк, әрі күштеп көшірілгендіктен оқуға қабылданбаған екен. Мать, отец, старший брат Яшка, потом Франц 27-го года, потом я 34-го, потом Аня. Ал Финсенс Шоқтың өмірі тіпті басқа. Азаматтың ұлты не емес, оның өзі де ата-анасы да Қызылжар ауданына қарасты Асанова елді мекенінде туылыпты. Сол жерде тату тәтті өмір кешкен екен. Бірақ қуанышты күндер көпке созылмады. Ұлы Отан соғысы басталған 1941 жылы айранда үйіп отырған әулетке фашистер деген айып тағылады. Осылайша жерлесіміздің әкесі мен үлкен ағасы еңбек лагеріне жіберіледі. Мать работала всю жизнь у меня уборщица в школе. Әкем мен ағамды алып кеткен кезде анам мектепте сыпырушы болып жұмыс істеді. Сөйтіп азды көпті табысымен 4 баланы асырады. Біз де кішкентай болсақ та фашист деп саналдық. Сондықтан күнде таңертең және кешке ауылдық кеңеске барып белгіленіп отыратынбыз. Селодан ешқайда шығуға болмайтын. Ал әкем мен ағам сол кеткеннен келмеді. Лагерде аштықтан қаза тапты. Әкесі мен тірек болар ағасы да жоқ, әрі фашист деп айып тағылған отбасыға ол кезде өмір сүру өте қиынға соғыпты. Бірақ жанұяға бірлігі жарасқан елді мекен тұрғындары көп көмектескен екен. Оған қоса ауылдағы ағайын өзге елдерден күштеп қоныс аударылған жандарға да жәрдемдесіпті. Мәселен, қазір теріскейде депортацияланған шешен ұлты өкілдерінің ұрпақтары тұрып жатыр. Олар осында бәрімен бірдей білім алады, қызмет етеді. Ана тілдерінде сөйлеп, салт-дәстүрлерін сақтайды. Мына нөмірі 17-ші ұлттық өркендеу мектеп кешенінің шешен ингуш бөлімінде ана тілдерін меңгеріп жүрген ұл-қыздар өздерінің тарихтарымен жақсы таныс. Әсіресе қыз-жігіттер кезінде ата-бабаларына қазақ халқының жасаған көмегін ұмытпақ емес. Бабушка рассказывала, как встретили их. Әжем жергілікті халық жер аударылған адамдарды қалай қарсы алғандығын айтатын. Мысалы, менің ата-апамды көп балалы қазақ жанұясы қамқорлығына алыпты. Оларға өздерінің туған туыстарындай жанашыр болған екен. Мал беріп, азық-түлікпен бөлісіп, аяққа тұруға жәрдемдесіпті. Осы үшін дархан көңіл бауырмал қазақ халқына үлкен алғысымды білдіремін. Қазақ халқы өзге ұлт өкілдеріне депортация жылдары ғана емес, бертінде қол ұшын созды. Оларға да ішерге ас, киерге киім берді. Мысалы, 1992 жылы Армениядан көшіп келген Анжела Маргарянның атасы мен әжесін қазақ жанұясы қамқорлығына алған екен. Қарабақ соғысы кезінде менің отбасым үйінен айырылып қалды. Осылайша атам мен әжем Қазақстанға қоныс аударады. Оларға қазақ жанұясы қамқорлық танытады. Қазір тату тәтті тұрып жатырмыз. Жанұямызға қиын сәтте көмек қолын созған жергілікті тұрғындарға ризашылығым мол. Елімізді мекен еткен өзге ұлт өкілдерінің қазақ халқына деген алғысы шексіз. Олар Қазақстандай достығы мығым, бірлігі бекем мемлекетте өмір сүріп жатқандықтарына дән риза. Байболат Бектемірұлы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Бір халық, бір ел, бір тағдыр облысты Қазақстан халқы ассамблеясында этностар форумы өтті. Шараға 10-ға жуық мәдени орталық өкілдері қатысып, өздерінің ән мен билерінен шашу шашты. Тағы жиын барысында олар қиын қыстау кезеңде көмек қолын созған қазақ халқына алғыстарын білдірді. 20-шы ғасыр ондаған ұлт өкілінің жер бетінен жойылу қаупі болған заман. Тоталитарлық жүйеде сенімсіз де танылғандар күштеп Сібір, Орал мен Қазақстанға депортацияланды. Көшірілгендердің басым бөлігі Қазақтың айдаласында қалдырылды. Отаннан ешбір дүние мүліксіз қолып, ішерге ас, киерге киім таппағандардың бойында өмір сүруге деген үмітті жергілікті жұртшылықтың дарқандылығы оятты. Қазақтардың арқасында аман қалған халық қазір ортақ отанымыздың гүлденуіне үлес қосуда. Бүгін мұндай жандардың бірқатары арнайы марапатқа ие болды. Еліміз тәуелсіздік алған жылдары депортацияланған халыққа емін еркін қоныс аудару мүмкіндігі берілді. Сол уақытта бірде-бір күрд ұлтының өкілі қазақ жерін тастап кетпеген көрінеді. Себебі қиын қыстау кезде екінші өмір сыйлаған дархан дала мен оның жұртшылығын ұмыту да қалдыру да мүмкін емес, дейді Рашид Надиров. Бүгінде еліміз 35 мың күрд үшін нағыз ыстық отанға айналды. Алғыс күн біз үшін өте маңызды, өйткені сол қиын жылдарда, қиын заманда Қазақстанға көп ұлттар жер аударды. Сол кезінде сол қазақ халқы, жергілікті халық жағдай жасап, мүмкіншілік жасап, бір жапырақ нанмен бөлісіп дегендей, соның арқасында бір-бірімізге көмектесіп, аман қалып бүгін күнге келіп жетіп, біз бүгін қазір тәуелсіз мемлекет болдық. Сондықтан да осы алғыс күн біз
қазақ халқына, қазақ жеріне, еліне, барлық ұлттарға біз рахметіміз айтамыз. Қазақстанда 131 ұлт өкілі бір шаңырақ астында тату-тәтті өмір сүруде. Олардың барлығы өз тілін, мәдениеті мен тарихын зерттеуге толық құқылы. Бұл ретте Қазақстан халқы ассамблеясында этномәдени орталықта жұмыс істеуде. Солардың бірімен Диана Попова өткен жылы Польша еліне оқуға барып келгеннен кейін танысыпты. Мой прадед был поляком. Менің арғы атам поляк, сондықтан академиялық құтқырлық бойынша Польша елінің Лоц қаласына баруға болатынын естігенде қуана-қуана келістім. Сол жердің халқымен танысып, араласқаннан кейін тілі мен мәдениетін жіті меңгеруге ниет білдірдім. Орталыққа келіп жүргеніме бір жылдай уақыт болды. Қазір азмаз поляк тілінде сөйлей аламын. Этностар форумы облыстық Қазақстан халқы ассамблеясында осымен 4-ші мәрте ұйымдастырылуда. Ал биыл шараға тағы қымыздан қуат алған бір тұтас ел атты акцияда қосылыпты. Мұнда кезінде аштық заманында құрт, бауырсақ пен қымыз ішіп аман қалған жұрттың ұрпақтарына қазақ халқының ұлттық тағамдары ұсынылды. Эльмира Сыдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Биыл өңірде жастар құрылыс жасақтары жұмысын бастайды. Бұл отрядтардың қатарына екі қолға бір күрек іздеп жүрген ұл-қыздар мен студенттер қабылданады. Жастар облыс аумағындағы түрлі нысандардың құрылысына қатысатын болады. Ал атқарған еңбектері үшін оларға ай сайын жалақы төленбек. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Бүгіннен бастап солтүстік Қазақстан облысының құрылысшылар қауымдастығы мен өңірлік жастар саясаты басқармасы ресми түрде әріптес. Биылдан бастап теріскейде жастардың құрылыс жасақтары жұмыс істейтін болады. Олар көп қабатты және жер үйлердің әлеуметтік нысандарының құрылысы барысында мердігерлерге қолғабыс етеді. Мұндай отрядтар облыстың барлық аудандарында ашылмақ. Эта мера направлена на трудоустройство прежде всего студенческой молодежи. Бұл жасақтар студенттерді маусымдық жұмыспен қамтуға және жұмыссыз жастардың санын азайтуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ кәсіптік немесе жоғары білімі жоқ жастар да енді босқа сандалып жүрмей құрылыс алаңдарында еңбек етіп ақша таба алады. Құрылыс жасақтарының жұмыс істеу принципі жасыл елдікімен ұқсас. Отрядтардың қатарына кез келген студент дипломы бар, бірақ жұмыссыз жүргендерді білімі жоқ жастарда қабылданады. Ай сайынғы жалақы шамамен 63 мың теңгені құрамақ. Соңғы 3 жылда солтүстік Қазақстан облысы бойынша құрылыс көлемі 1,5 есеге артқан, ал 2019 жылы тағы 4%-ке өспек. Сондықтан аталған отрядтар жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейін азайтып қана қоймайды. Олар құрылыс алаңдарында қосымша жұмыс күшіне айналмақ. 2019 году мы планируем увеличить план водожилья до 200. 2019 жылы біз 235 мыңға жуық шаршы метр баспана тұрғызуды жоспарлап отырмыз. Осылайша шамамен 2200 пәтер қолданысқа беріледі. Бүгінде өңір бойынша 3 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Биыл Қазақ театры мен жаңа облыстық аурухана, жатақхана және университет корпусы салынбақ. Осының бәріне жұмысшылар қажет. Жасақтардың қатарына құрылыс мамандығына оқып жатқан студенттер қуана-қуана қабылданады. Мұны өңірлік құрылысшылар қауымдастығының төрағасы, основание компаниясының директоры Сергей Тимофеев атап өтті. Бүгінде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде бұл мамандық бойынша 100-ден астам студент білім алады екен. Оның сөзінше, болашақ құрылысшылар үшін бұл табыс көзі ғана емес. Теориялық білімнің орны бөлек, бірақ тәжірибесіз оның пайдасы жоқ. Студенттер құрылыс алаңында жүріп, кәсіптерінің қыр-сырын меңгеретін болады. Сол себепті жастарды жасақтардың қатарына жұмыс істеуге шақырамын. Құрылыс жасақтарының қатарына өту үшін Петропавлдық бозбалалар мен бойжеткендерге жастар ресурстық орталығына бару керек. Ал елді мекендегілер жергілікті орталықтарға жүгіне алады. Саядырмек Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Петропавлдағы нөмір 2-ші өрт сөндіру бөлімінде оқушыларға арналып ашық есік күні өтті. Азаматты қорғаныс күніне орай ұйымдастырылған шараға 100-ге жуық оқушы қатысты. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Әр мектептен келген оқушыларға өрт сөндірушілер өздерінің жұмыстар жайлы айтып, техникалық жабдықтармен таныстырды. Балалар жаурап қалмасын деп ыстық шайды әзірлепті. Төтенше жағдай қызметкерлері мұндай шаралардың балалар үшін маңызы зор дейді. Петропавл қаласының нөмір 2-ші мамандалған өрт сөндіру бөлімінде азамат қуаныш күніне байланысты Петропавл қаласының орта білім беру мектептерінің оқушыларымен бірлесіп осындай шара өткізіп жатырмыз. Бұл шараның негізгі мақсаты оқушыларды, балаларды төтенше жағдайлар кезіндегі іс-әрекеттерге үйрету.
Бүгінгі шарада мамандар от қойылған кедергі мен үлілі тұрған көпірден еш қиындықсыз өтіп, кәсіби шеберліктерін паш етті. Бәрінен бұрын келушілерге өрт сөндірушілердің тастай қараңғы лабиринттен еш қиындықсыз жол тауып шыққандары ұнады. Ал бұл жерде өрт сөндіру машинасының биік сатысына шыққан маман оқыс жағдайға тап болған жандарды қалай құтқару керектігін көрсетуде. Жұмсақ матрастың әр бұрышын ұстаған балалар арнайы дайындық үшін жасалған манекенді әуеден қағып алды. Бізге бүгін өте қатты ұнады. Біз өрт сөндірушілерге қонаққа келіп, көп нәрсе білдік. Сосын біз костюмдер кидік. Бізге бұл бүгін қатты ұнады, себебі бұл осы экскурсия барлық адамға керек деп ойлаймын. Себебі өрт әрбір уақытта басталып кетуі мүмкін. Және осы өрт сөндірушілер бізге көрсеткен экскурсиясымен әрбір адам өзінің өмірін сақтап қалады деп ойлаймын. Төтенше жағдай департаменті қызметкерлері келушілерге өрт сөндіруде қолданылатын машиналарды қалай тізгіндеу керектігін түсіндірді. Сондай-ақ балалар қар құрсауында қалып қойған көліктерді сүйреп шығаруға арналған темір тұлпармен де танысты. Асхат Ғалиасқаров, Әділ Нұржанов, муниципалды телеарна. Ел еркесі Ерік бүгін осындай атаумен Қызылжар төрінде жерлес ақын, драматург, аудармашы Ерік Асқаровтың 60 жылдық мерейтойына арналған аймақаралық мүшайра өтті. Жыр додасына 5 облыстан ойы ұшқыр, қаламы қарымды 12 жас өнерпаз қатысты. Олар шара барысында 3 бірдей жүрекжарды туындыларын оқып, қазылар алқасының бағасына ие болды. Қазір Ерік Асқаровтың 60 жылдық мерейтойына арналған аймақаралық мүшайраның екінші кезеңі өтеді. Алғашқы турда қазылар алқасы 35-ке жуық жас ақынның 50-ден аса өлеңін қарапты. Олардың ішінен үздіктерін таңдап, өздерін Қызылжарға өнер көрсетуге шақырған екен. Бірінші этапта виртуально өтті, балалар өздерінің өлеңдерін бізге жіберіп, бізге жюриіміз таңдап алған 12 жұмыс бар. 12 баланы қатысушыны шақырып отырмыз. Бүгінгі мүшайрада олар өздерінің үш өлеңдерін оқып береді. Бірінші өлең ол Ерік Асқаровтың біздің жерлесімізге арналған шығармалары. Оған қоса ақындар рухани жаңғыру бағдарламасына қатысты және еркін тақырыптағы өлеңдерін оқуға тиісті. Бұл талапты алғашқылардың бірі болып қостанайлық Жауынбай Жылқыбайұлы орындады. Өзі елдің ергері Нарғасқанын, елдің мұнын айтудан талмас жағын, айтыстан суырылып шыққан кезде тілін қылыш болған еді алдаспанын. 17 жастағы бозбала Ерік Асқаровқа арнаған туындысында біраз жайттарға тоқталыпты. Марқұмның от ауыз, орақ тілді ақын болғанын, туған жерін сүйгенін, шығармаларының маңыздылығын қара өлеңге сыйғызыпты. Дарынды жас мұндай еңбекті жазу үшін көп ізденгендігін айтады. Ерік Асқаровқа жазылған өлеңде ең басында оның өмірімен, өмірлік жағдайымен таныс болып, оның жұбайының берген сұхбаттарын көрдік, жаңағы барлық зерттедім. Одан кейін зерттегеннен кейін соны жаздым, қарапайым тілде жаңағы айтыстарын көріп жаздым. Өлеңдерім басылымда шығып тұрады. Ол жаңағы мектеп оқыған жасымнан бары шығып келе жатыр. Ол жаңағы өзімнің Амангелді Арай деген газет бар. Осы Амангелді ауданында сол газетке шықты. Және де осы 11-ші сынып оқып жүрген кезде, Махамбет оқуына қатысқан кезде кітабым шықты, Балғын жыр деген. Аймақаралық мүшайраға Қостанаймен қатар Павлодар, Ақмола, Қарағанды және солтүстік Қазақстан облыстарының жастары келіп отыр. Шарада олар да ортаға шығып, қазылар алқасының бағасына ие болды. Бұдан бөлек жыр додасы барысында жиналғандар мен ақындар Ерік Асқаровқа арналған көрмені де тамашалай алды. Онда көрермен назарына біртуар перзенттің жары ұсынған 80-нен аса жәдігер қойылды. Бұл дүниелердің арасында өлеңдер, жеке заттар, шығармалармен қатар қызықты деректер де бар. Ерік ағамыз ақындықтан бөлек ол кісі шағын әңгімелерді жазған, одан кейін мынау грузин халықтарының, якут халықтарының пьесаларын біздің өзіміздің қазақ тіліне тәржімалаған. Қазіргі күні театрларымызда ол спектакльдер орындалып жүр. Одан кейін Оралхан Бөкейдің Қары қызы және Сәкен Сейфуллиннің Көкшетау поэмасына фильм түсірген. Енді осындай іс-шаралар көбірек өткізіліп, жастарымыз соған қызығушылықпен қатысса деген тілегіміз бар. Айта кетейік, мүшайраның жалпы жүлде қоры 500 мың теңгені құрады. Шара соңында қатысушылардың барлығы бағалы сыйлықтармен марапатталды. Байболат Бектемірұлы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Тәтті әрі шипалы Петропавлда ресейлік омарташылардың кезекті бал жәрменкесі өтуде. Бұл жола меймандар жерлестерімізге хош иісті әселдің 20-дан астам түрін ұсынып отыр. Табиғи дәрумендерге бай, денсаулыққа пайдалы бал өнімдері жайғасқан жәрменке наурыздың 10-ына дейін жалғаспақ.
Девесил, Васильковый, Патшалық Мақпал және Боляршник. Жәрменкеде хош есті балдың 20-дан астам түрі қойылған. Табиғи таза өнімнің қаймағын таңдап беруге қала тұрғындарына мамандар көмектеседі. Табиғи балды қоспа қосылған өнімнен айыру қиын емес, ол үшін бір таяқша алып әселді араластырып көріңіз. Егер араласпай, айналмай тұрса, демек оның нағыз бал болмағаны. Онымен қоса өнімді саусаққа жағып көріңіз. Біраз уақыттан кейін саусағыңыз бір-біріне жабыса бастаса, балға қан қосылған деген сөз. Нағыз балдың бір тамшысы да жайылып кетпеу керек. Сондай-ақ таза өнім көпке дейін бүлінбейді, яғни оны бірнеше жыл қатарынан сақтауға болады. Ресейлік омарташылар Петропавлға жиі келіп тұрады. Бұл жолы олар солтүстік қазақстандықтарға 1,5 тонна бал әкеліпті. Бағалары әрқилы. Ең қымбаты балтозаң өнімі. Оның бір келісі 6,000 теңге. Ол жүрек ауруларынан сауықтыру қасиетімен ерекшеленеді. Балтозаң сияқты өнімдер дәмі тіл үйіріп қана қоймай, түрлі аурулардан айығуға сеп болады. Ақ акация қан диабеті кезінде таптырмас өнім, себебі ол қандағы қант мөлшерін өлтірмейді және аллергия да тудырмайды. Сондай-ақ тәтті өнімді көз тамшысы ретінде де қолдануға болады. Ол үшін бал мен суды араластырған жөн. Яғни көз шашыған кезде бір тамшыдан тамызып отыруға болады екен. Әрине тек дәрігерлердің кеңесіне сүйеніп. Бұл табиғи өнімнің құны 4,000 теңгені құрайды. Бұдан бөлек жәрменкеде қанды әсілі де саудалануда. Хош иісті бал алынатын өсімдік 5 жылда бір рет гүлдейді екен. Сондықтан ол дүкен сөрелерінде өте сирек кездеседі. Это башкирский горный цветочек, который Кандык балы Башқұртстанның таулы жерінде өсетін гүл тозаңынан жасалады. Ол гипертониялық ауруға шипа және түрлі дерттен кейін адамның тез қалыпқа келуіне де жәрдемдесе, денеден токсиндерді шығарады. Жалпы өнімдердің барлығы Ресейдің Алтай және Краснодар өңірлері мен Башқұртстаннан жиналады. Айта кеткен жөн, меймандар қаламызға келесі аптада әйгілі Азов қалбасында әкелмек. Бұл өнім 80-ші жылдардағы әдіс бойынша әзірленеді екен. Галина Дускен жәрменкеге сүйікті қалбасын алуға әдейілеп келіпті. Алайда тәттінің жоқтығын біліп, нәзік жандының көңілгүйі аздап түсіп қалды. Енді жерлесіміз бір аптадан соң қайта келемін дейді. Вкусом, как вот в советское время была халва. Азов халвасының дәмі кеңес одағы кезінде жасалған өнімдерге ұқсайды. Жолдасым мен балаларым ұнатады. Біздің қаламызда мұндай тәттіні табу қиынға соғады. Сондықтан реті келгенде осы жерден алып тұруға тырысамыз. Ал балды өткен жәрменкеде ғана сатып алған едік. Әлі де жетерлік. Ресейлік омарташылар ұйымдастырған жәрменке наурыздың 10-ына дейін жалғаспақ. Жергілікті тұрғындар табиғи таза өнімді Кеншімбаев көшесі 22 мекенжайы бойынша орналасқан жастар сарайынан таңғы сағат 10 мен кешкі 19:00-ге дейін сатып ала алады. Мөлдір Шаяхмет, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Көптен күткен көктемнің алғашқы айда келіп жетті. Наурызда ауа райы қандай болмақ? Ақтүтек боран соғады ма, әлде күн жылып жердің тоңы жібейді ме? Бұл туралы синоптик мамандардан сұрап білген болатынбыз. Көктем айы күн жылып, қар еріп, құстардың әнсалатын мезгіл. Әсіресе қыстың аязы мен суығынан әбден шаршыған шаһар тұрғындары енді таза ауада серуендеуге жиі шығып тұратын болады. Қызылжарға көктем кеш келеді десе де жерлестеріміз наурыз айының жылы боларына сенеді. Әйтсе де мереке күндерін солтүстік қазақстандықтар жақсы көңіл күймен қарсы алғылары келеді. Көктемде жылы болған қалайын. Біздің қаламызға да ертерек көктем келіп, ертерек қар ерісе. Көктемде жақсы көңіл күй, жақсы ниет пайда болады. Десе де суық күндер артта қалды деп арқаны кеңге жаюға болмай. Синоптик мамандардың болжамына сүйенсек, алдағы күндері қар жауып, қатты жел тұрады. Оның екпіні кей жерлерде секундына 28 метрге дейін жетуі мүмкін. Айдың басында суық күндер жиі болатын көрінеді. Бірінші он күндіктің бірінші жартысында ауа температурасы түнде 11-16 кей жерлерде 20 градус аяздан, 0-5 кей жерлерде 10 градус аязға, күндіз 1-6 кей жерлерде 9 градус аяздан, 2 градус аязға, 3 градус жылыға дейін жоғарылайды. Екінші он күндіктің де ауа температурасы өзгермейді. Сынап бағанасы күндіз -5, ал түнде -13 градусты көрсетеді деп болжануда. Күн райы шаһар тұрғындарын тек үшінші он күндікте ғана қуантуы мүмкін, себебі бұл кезде ауа температурасы сәл жоғарылап, +5 пен 10 градус арасында ауытқуы мүмкін. Эльмира Садуақасова, Ринат Айтжанов, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Синоптик мамандар алдағы демалыс күндері ауа райы бұзылады деп отыр. Облыс аумағында қар жауып, боран соғуы мүмкін. Көктайғақ болып, тұман түсуі ықтимал. Оңтүстік батыстан соққан желдің екпіні секундына 15-20, ал кей жерлерде 23-28 метрге дейін жетеді. Осы орайда құтқарушылар сақтық шараларын қаперде ұстауға жеттігін ескертеді. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай. Амандықта жүздескенше, қош сау болыңыздар.